Қайырлы таң, бастақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Бәғара. Шымкент қаласының 40 жастағы тұрғыны 10-шы сәбиін дүниеге келді. Жаңа туған нәрестеге алмаз деп ат қойған. Аға апалары кішкентай бауырын асыға күтіпті. Ақ халаттылардың айтуынша, босану кезінде ешқандай қиындық болмаған. Сол себепті үйіне де ерте шығарылыпты. 10-шы сәбимен толыққан бақытты отбасы туралы толығырақ тілші тарқатады. Бұл отбасындағы ерекше көңілгі есіктен енген беттақ сезілет. Балалардың бұлдырлап сөйлегені, күлгені, тіпті жылағанның өзі жылылық сыйлайды. Балалардың үлкенімен ең кішісінің арасы шамамен 20 жас. Тұңғышым Нұрдәулет аты, он екіншісі Ардақ, Иманғали, Балауса, Кәусар, Хазиз, Айдын, Алинор и Алмаз. Осы үйдің отанасы Айжан Пайшанова 10-шы рет ана атану бақытын сезініп отыр. Балаларына үнемі шуағын шашып, жанұяны жадыратып жүрет. Айжан көп балалы отбасы ең бақытты отбасы деп бағалайды. Өзім апамда 10 бала болған, 10 құрсақ көтерген, соған 7 алдым ғой енді. Өзім шешемде 6-ау. 3 қызым енді көмектесет, біреу кір жуса, біреу пасуда жуат, біреу тамақ істейді. Отағасы Ерлан Тәжіханов осындай көппалалы отбасы болуды армандаған. Балалар да әкесін қатты жақсы көреді. Үнемі олардың әрісіне қолдау көрсетіп отырады. Әке шешеден алған тәрбием қазір балаларыма дұрыс бағыт-бағдар беруге көмектеседі дейді көппалалы әке. Құдайдың бергені барлық баланың өзінің несібесі бар. Құдайға шүкір. Көппалалы болған жақсы ғой, бірақ денсаулығы жарап тұрса тағы той берді. Міне қыздар көмектеседі маған. Бір үлкеніміз тамақ істейді, екіншілері көмектесіп стол жасай береді. Бір шетінен шай апара берсе, бір шетінен көмектесе береді да. Үш қыз үш жағынан көмектеседі ғой. Көпбалалы отбасының дастархан басындағы қызықтары да мол. Құдды бір әскери бөлімшенің сарбаздары секілді. Десе де әр сәбидің өз несібесі бар. Азық түліктен тарыққан кездері жоқ. Манты істейтін болсақ, екі қазан манты істеу керек бізді. Картошка қуыратын болсақ, 3-4 кило картошка беміріл кетеді біздің үлкен семьяға. Бір нанды бөліп жеген балалар әрқашан тату, бір-бірінің киімдерінде киіп жүре береді. Әрқайсында бөлек-бөлек бөлме де жоқ, бірақ әр қиындықты бірге жеңеміз дейді тату бауырлар. Кішкентай болған кезде болашағын бәрін жасап, осы өсірді, аяққа тұрғызды. Еш нәрседен кем қалған жоқ. Сол үшін жақсы көрем. Анамды да жақсы көрем, өзім мен 9 ай көтеріп дүниеге алып келгенімді. Енді не дейміз, Алла екеуін өмір жасын ұзақ қылсын, денсаулығы мықты болсын. Бар тілерім сол. Мен кішкентай кезімнен бері өсірді, тәрбие берді. Ал әкем мен бақып қақты. Сол үшін мен өзім жақсы көрем. Бақытты отбасы үшін ең бағалысы бірлік. Бір-бірінің көңілін тауып, барды бөлсе білетін бауырлардың әр күні қуанышқа толы. Асланбек Шығыр, Катерина Попкова, Хабар 24, Шымкент. Қызылордада 30-дан астам көпбалалы және жалғыз басты аналардан құралған волонтерлік топ жұмыс істейді. Олар тағдырлас нәзік жандыларға көмек қолын созып жүр. Қиындықтан бірлесіп өткенді жөн көрген белсенділер мұқтаж отбасыларын киім-кешек, азық-түлікпен қамтуды мақсат еткен. Ізгі бастаманың игілігі туралы тілшіміз тарқатып айтсын. Эльмира ханым, бүгін Ақмешіт мектебіне барасыз, азық-түлікке көмек апарасыз. Қала бірнеше секторға бөлінген, әрқайсына волонтерлар бекітілген. Эльмира Райым бұрын қайырымдылықпен айналыспаған екен. Бала күнінен жетім өскен ол, жалғыз ұл үшін әке мен шеше міндетін бір өзі атқарып жүр. Жалғыздың бір ісі өнбесін жақсы түсінген ол, тағдыры өзіне ұқсас, өзге аналарға да қолдау білдіру бастамасына бел шеше кірісіпті. Біз көп балалы аналармен біріктік, содан бері 150 отбасына көмек берілді. Медициналық жәрдем, құжаттамалық жұмыстарын бірыңғайлап, азық түлік тұрмыстық техникалар алып беруге себепкер болдық. Эльмира Райым Макеновтер отбасына да қолдан келген көмегін жасаған. Олар Құрқылтайдың ұясындай ғана уақытша баспанада тұрады екен. Тапқан таянғандары баспана жалдау ақысынан ауыса қоймайды. Еріктілер тобы көп балалы отбасын азық-түлікпен қамтып тұратын демеуші тауып беріпті. Аналар бір-бірімен де көмектесіп,
жағдайларын бір-бірін жағдайын түсінеді, бір-бірінен көмектесіп жатыр. Енді моральны болса да, психологический болса да, әйтеуір көмектесіп жатыр ғой енді бір-бірімізге. Жан жақтан көмек беріп атқандарыңызға шүкір Аллаға. Еріктілер тобы ұйымын құрушылар оны аналар альянсы деп атапты. Әзірге мұндай бірлестік Қызылорда қаласында ғана бар екен. Бізге идея авторлары мұндай игілікті қадамдар ауылдық жерлерде де жалғасын табады деп сенеді. Расында тағдыры қилы отбасылардың еңсесін тіктеу жолындағы еріктілердің ерлігі елге үлгі болардай. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхаммед Байділдаев, Қызылорда, хабар 24. Үшқыды Қызылорда жаңа көлік дәлізі Қазақстан үшін Түркменстан мен Иранға жаңа транзиттік жол ашпақ. 2019 жылы бұл жобаны Қазақ еліне сұнған өзбек билігі осылай деп отыр. Қазір екі жақ осы мәселе бойынша келіссөздер жүргізуде. Іргедегі көршілер Түркістан, Шымкент, Ташкент бағытын қамтитын жаңа темір жол желісінің құрылысы салынуы мүмкін екенін де айтты. Бұл қос үкімет бекіткен жол картасындағы міндеттердің бірі екенін айтып өту керек. Бүгінде тараптар екі жаққа бірдей тиімді болатын темір жол торабын қарастыру үстінде. Ендігі кезекте техникалық экономикалық негіздеме жасап беретін компания таңдалады. Бұл жұмыстар жарты жылға дейін созылуы ықтимал. Очень глубоко изучает именно какие магистрали. Біз қазір екі елдің шығындарын азайтуға мүмкіндік беретін темір жол желісін қарастырып жатырмыз. Егер жаңа желіні ірі торапқа қосатын болсақ, онда кептеліс көбеюі мүмкін. Сол себепті транзит уақытын азайтпайтын әрі станцияларда жедел қозатын күре жолды таңдауымыз шарт. Бұл бағыт Түркістаннан Самарқан, Бұқара тіпті Үргенішке дейін апаруы ғажап емес. Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. Германия коронавирустың жаңа штамдарына байланысты Ұлыбритания, Португалия, Оңтүстік Африка Республикасы және Бразилия азаматтарына ел аумағына кіруге тыйым салды. Ал Чехия мен шекарадағы шектеу наурыздың 17-сіне дейін сақталады. Британдық штам өршіп тұрған Францияның Мозель аймағынан келушілерге де тәртіп қатаңдатылды. Германияға кіру үшін көрші ел азаматтары ПТР анықтамасын көрсетуі тиіс. Ал Германияның өзінде британдық штам тез тарауда. Қазір ол осы елдегі вирусты жұқтырғандардың 46%-нен анықталып отыр. Бір ай бұрын бұл көрсеткіш 6%-ті ғана құраған. Сарапшылар жоғарыда британдық штам басты вирусқа айналып, әсіресе қарттар үшін қауіпті болатынын ескертуде. 80-jährigen seit etwa 2 Wochen wieder ansteigen. Біз жасы 80-нен асқан қарттар арасында вирус жұқтыру қайта өскен байқап отырмыз. Коронавирустың өзгеріске ұшыраған жаңа түрлерінің ішінде әсіресе британдық штам қатты алаңдатады. Бірақ қуанышымызға орай вакциналардың бұл штамға қарсы әсері бар екенін көрсетті. Осы Германиядағы ірі дүкендер желісінің бірінде коронавируске қарсы экспресс-тест сатыла басталды. Бір қорапта 5 тест бар, оның құны 25 евро. Әр адам бір ғана қорап алады. Үкімет бұл шара елдегі індетке қарсы шектеулерді бәсеңдетуге көмектесетінін айтады. Германияда карантин наурыздың 28-ге дейін ұзартылған, бірақ әр аймақ эпидемиологиялық ахуалға байланысты тыйымдарды жеңілдете алады. Ehrlich gesagt habe ich gar nicht mitbekommen, dass du das ab Montag umsonst kriegst. Мен дүкенде экспресс тест сатылып жатқанын естіп, оны бірден алуды шештім. Бұл өзіңнің вирус жұқтырғаныңды тез анықтап, тиісті шаралар қабылдауға көмектеседі. АқШ шекарашылары ақпан айында Мексикадан ел аумағына кірмек болған 100 мигрантты ұстаған. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше бұл соңғы 15 жылда тіркеліп отырған рекордтық көрсеткіш. Мамандар әсіресе соңғы уақытта көрші елмен шекараны ата-анасы жоқ балалардың кесуі жиілегенін айтады. Және алда заңсыз босқындар көбейеді деп отыр. Еске сала кетейік, ақшта Джо Байден билікке келген соң Дональд Трамп әкімшілігінің мигранттарға қатысты қабылдаған шектеулерін алып тастауға уәде берген. Сонымен қатар екі ел арасындағы шекараға қабырға тұрғызуды тоқтататынын айтқан еді. Қарағанды қаласының құтқару жасағында жұмыс істейтін Надежда Драздецкая 15 жыл бойы қауіпті салада қалтқысыз қызмет атқарып келеді. Ел азаматтарының ұжымына сіңісіп кеткен ол аталған уақыт аралығында талай адамның жанына араша түскен. Нәзік жанды құтқарушымен өңірдегі әріптесім жүздесті. Сын сағат санаулы секунд. Таразының бір басында адам өмірі, енді бір басында аузын аждаһандай ашқан ажал деген тажал тұр. Мұндай сәтте адамның ақылы мен әрекеті тең басу керек. Қарапайым дәрігер болып жүріп, құтқару қызметіне ауысқан Надежда ажалмен бетпе-бет келген талай жанға араша түсіп аман алып қалған. Рабочий работал в этой яме.
Бірде жұмысшылар жер қазып жатқан кезде КамАЗ жүк көлігі артқа шегініп барып, сондағылардың бірінің аяғын басып кетеді. Онда қан су шатқылайды. Қасындағылар оны сүйрет бізге алып келіпті. Қарасам, аяғы тізесіне төмен жаншылып қалыпты. Науқас болса қатты шошып, шок деңгейінде қиналып жатты. Өмір мен өлім арпалысында мен дереу алғашқы көмек көрсетіп, науқасты жедел жәрдемге табыстадым. Ол аман қалды. Мұндай жағдайлар көп кездеседі. Тек Қарағанды қаласының құтқару жасағында 52 адам жұмыс істейді. Олардың басым көбі осында тәуліктеп қалады. Себебі күн сайын суға батқандар мен жолда қалғандар. Қала берді небір тосын жағдайларға тап болғандарға жедел көмек көрсету керек. Надежда Дразецкая болса, еңбек еткен жылдары бөлімшенің ең сыйлы қызметкерлерінің қатарына енген. Көп жағдайлар болды неше түрлі. Мен істеп жатқан 12 жыл болды, 10 жыл болып қалды. Надежда Ивановна Дразецкая өте сыйлы адам біздің жұмыста. Тәжірибесі өте мол адам. Және біз ол кісінің жаңа жұмысының нәтижесінде көп жағдайда үйреніп жатырмыз жұмыста. Облыс бойынша дәл осындай 7 бірдей құтқару жасағы бар. Өткен жылы онда 900-ге жуық шақыру түсіп, 270 адам құтқарылыпты. Оның 77-сі кәмілет жасына толмаған балалар. Ал биылғы үш айдың өзінде 70 адам құтқарылған, оның 23 бала. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игілік, Фаслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24. Нәзік жанды арулардың спорт саласында да бәсі жоғары. Олар еліміздің атынан халықаралық додаларда өнер көрсетіп, әнұранымызды асқақтатып жүр. Байрақты бәсекеде ел сенімін атқарған саңлақтардың бірі Рио-де-Жанейро олимпиадасының қола жүлдегері Карина Горичева. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында зіл темірші қызға құрмет көрсетіліп, арнайы төсбелгі табысталды. 8 наурыз мерекесі қарсаңында Карина Горичева еліміздің еңбек сіңірген спорт шебері атанды. Мұндай марапатқа жету үшін ол бірнеше жыл тынбай еңбек етіп, маңдай терін төккен. Еліміздің атынан байрақты бәсекелерге қатысып, дүниежүзілік универсиада мен олимпиада ойындарында топ жарды. Карина жаттығу жасаумен қатар білімін арттыруға да ұдайы көңіл бөледі. Өйткені ауыр атлетика ағзасына ғана емес, жүйкесіне де салмақ салатыны белгілі. Сын сағатта сыр бермес үшін көбіне психологиялық кітаптарды оқиды екен. Психология в спорте главное это. Спортта психологияның орны ерекше. Өйткені ол жарыс алдында уайымдамауға, қорқынышты жеңуге көмектеседі. Дер кезінде ойыңды жинақтауды үйретеді. Оны да жаттықтыру керек. Сол үшін кітапты көп оқимын. Байрақты бәсекеде ел сенімін ақтаған Карина Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына енді. Каринаның Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына енгені мен үшін күтпеген жаңалық. Тосын сый болды. Қай жарысқа қатысса да жеңіспен оралғанын қалаймын. Мерейі үстем бола берсін. 15 жасынан спортпен шұғылданып келе жатқан зілтемірші қыз бүгінде шәкірт тәрбиелеп жүр. Бағындырған белестеріне масаттанбай, өзі де тыңғылықты дайындық үстінде. Тіпті мереке күндерінің өзінде жаттығудан қол үзген емес. Карина туралы айтатын болса, оның бойында спортшыға керек қасиеттің бәрі бар. Қазір ол жарысқа қатысуға шамамен 90%-ке дайын. Әлі серпе және жұлқа көтеруде көңіл бөлетін нәрселер бар. Енді сол әдістерді жетілдіруге күш саламыз. Каринаны танығаныма 8 жылдан асты. Ол өте талантты спортшы және жақсы құрбы. Ол бізді үнемі шабыттандырып жүреді. Біз оны үлгі тұтамыз. Спорт саңлағы енді 64 келі салмақта ел біріншілігіне қатысып, жеңімпаз атануды жоспарлап отыр. Ал одан кейін кіші олимпиада саналатын Азия құрлықтық бәсекесінде әнұранымызды асқақтатуды мақсат еткен. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылу болсын.